Елордада өткен қайырымдылық жәрмеңкесінде 2 миллион 200 мың теңгеден астам қаржы жиналды. Ерекше шарадан түскен ақша туа бітті, сал болып қалған 3 бүлдіршінді емдеуге жұмсалады. Тәулік бойы жаңалықтар ататын 24 кейіздет арнасының ұжымы және мейірімділік силатты еріктілер қозғалысы мен өнер жұлдыздары бірлесіп өткізген шарапаты мол шара туралы әріптесім Қанат Жүнісбек әңгімелейді. Таңертең басталған қайырымдылық шарасы қара кешке дейін жалғасты. Бастамашыл жастар қала тұрғындары мен қонақтарын арнап қызықты кеш ұйымдастырса, өнер жұлдыздары әннен шашу шашты. Еріктілер қолдан тоқылған заттар, зергерлік бұйымдар мен суреттер және тәтті тағамдар сатты. Ізгі ниетті журналистерден түскен қаржының науқас бүлдіршіндерді емдеуге жұмсалатынын естіген жұрт акцияға шама шарқын үлес қосты. Отбасымыздың атынан осы жерден азын аулақ болса да заттар сатып алып, сол сал ауруымен ауыратын балаларға көмек болсын деп келіп отырмыз. Бір шаңырақты дүниеге келген егіздер Еламан мен Нариман Нұрмахамбет және Сабина Ақманаш сал болып туылған. Еріктілер дәл осы үш бүлдіршінің ем алуына қаржылай көмек көрсетпек. Шараның да көксегені осы. Қаумалаған қауымның қолдауының арқасында бауыр еті баласын емдетуге мүмкіндік алған 9 жастағы Сабинаның анасы Гүлшат Жамақаева ел жұртқа алғысын білдірді. Ол қызының жомарт жандардың қамқорлығының арқасында аяқтан тұрып кететініне сенімді. Біз Астана қаласындағы реабилитациялық центрге жатқымыз келеді. Ол центр мысалға емі де шетелдің кем емес, мысалға ше квота енді береді ғой бізге жылда бір рет. Бізге хотя бы 6 айда бір рет соның лечениясын алсақ, соның өзі бізге жеткілікті. Енді қызым жүргісі келеді, қазір коляскада отырамыз. Енді осы шараға шақырып, бізді қолдап, демеп жүргендеріңізге көп-көп рахмет айтамын. Осы телеарнаға рахмет айтамын. Мейірімділік силатты еріктілер қозғалысы жыл басынан бері осымен 11-ші рет қайырымдылық шарасын өткізіп, көмекке мұқтаж 9 балаға қолдау көрсетті. Олардың ішінде аққан ауруына шалдыққан 4 жасар Әділ Сарбаев та бар. Ол осындай қолашық жандардың көмегінің арқасында шетелде ем алуға мүмкіндік алды. Бір-бірімізді сүрінгенде демеп жүрсек, еліміздің тұтастығын көрсете аламыз дейді жастар. Менің ойымша бұл адамдарды адамгершілік сезімін оятып, мейірімділік сезімін береді. Адамдар бір-біріне қамқор болу керек, әсіресе ауру балаларға өз қолыштарымен көмектесу керек. Қайырымдылық жасасаң, қайырын өзің көресің дейді қазақ. Демек, әр сауапты істің қашанда қайтарымы болады. Қанат Жүнісбеков, Ерлан Наурызбаев, Астана.